қазақша мысалы сөйлеуге ұялатын адам көп. Әлі орысша сөйлесең, мә сен күшті екенсің, орысша сөйлей алады екенсің деген сіздерде бар шығар. Албетте. Қырғыздарға сенбеңдер, қазақтарға сенбеңдер деп кәдімгідей ұрыстыра бастады. Біз қырғызбыз. Біз қазақпыз деп. Тина Канделаки деген бар, сосын да ол да шықты. Русских притесняют деп қайта-қайта. Қалай қарасаң да қанша жерден либерал болғанымен олар барлығы империалист. Навальныйдың өзін білеміз ғой, кейстерін қанша жақтан, иә. Кенесарының көп қырғыздарға көп жаманшылық жасағаны өтірік емес. Қырғыздардың Кенесарының басын орыс патшасына сыйлаған да өтірік емес. Ұлтшылдыққа ешқандай қарсылығым жоқ. Мен өзімде ұлтшыл деп санаймын. Қазақтарды жақсы көремін. Қазақтарды алға қоям. Бұл орыс тілінде ғана мәдениет бар. Тек орысша сөйлейтіндер ғана андай оқыған, білімі бар. Сендерде ештеңе болған жоқ. Юрталарыңда жүрдіңдер. Біз келдік та жаңа сендерге завод салып бердік, музей салып бердік, анау деген сияқты сөйтеді. Арбаңыздар, ардақты достар, бұл баштан башта. Сіздерменен Амир Исмаил. Бүгін біз қазақстандық белгілі журналист, жігерді жаран Асем Жапишевамен маектешеміз. Саламатсыз ба, Асем? Сәлем, рахмет шақырғандарыңызға. Сізге де рахмат, мақұл болғаныңызға. Мен абдан қуаныштамын. Біз ешқандай ортомчу тілсіз, өзіміздің ене тілімізде бір-бірімізбен маектешіп жатқанымызға өте қуаныштамын. Күшті, мысалы, мен қазақша сөйлеп жатырмын, сен қырғызша сөйлеп жатсың, мен сені түсініп жатырмын, сен мені түсініп жатсың. Албетте. Күшті. Мынау шул бір-бірімізді негедір бұға чейін бір-біріміз түсінеміз. Бірақ оқшау қарабай деле біз орыс тілін қолдануымыз бұл емнеден олам деп ойлайсыз? Сіздің ойыңызша, емне үшін біз орыс тілін қолданып сөйлесеміз? Енді тарихи жағынан түсінікті ғой. Біз бәріміз жаңағындай совет үкіметінің қол астында болғаннан кейін сол кездегі бір идея ғой үлкен, барлығын бір орыс тілінің ортасында біріктіреміз. Сөйтіп біртіндеп бір 100 жылдың ішінде сіздер қырғыз емес, біз қазақ емес, бәріміз бір орыс болып кетеміз деген сондай олардың саясаты болды ғой кезінде. Енді қазір якуттарға, буряттарға қарасақ, олар уже сөйтіп кетіп жатыр. Уже былай қарасаңыз, уженің өзі былай қарасаңыз, Ресейдің алыс шығысында олардың есімдері барлығы орыстанып кеткен. Андрей, Катя деп жүр бір-бірін. Мына жаққа келгенде таң қаламыз, неге сен Андрейсің, сен түріне қарасаң Андрей емессің ғой дейді. Бізге солай оңай дейді да. Сол жағының бәрін ескерсек, әлі күнге дейін көп адам үшін орыс тілі бір оңайырақ сияқты болып көрінеді. Бірақ соңғы жылдары байқап жүрмін, мысалы қырғыз әріптестеріммен дәл мысалы қазір өзіміз екеуміз сөйлесіп отырмыз ғой, дәл солай мен қырғызша, олар қазақша сөйлегенді қолданып жүрміз, пайдаға асып жатыр. Орыс тілсіз ақ бірімізбен қарым-қатынаса аламыз деген сияқты түсінік пайда болды сондай. Жақсы, түсінікті. Мынау шол Орусияның түзден түз бұға байланышы барымызға айтпасақ деле белгілеу. Анан мол ақырқы Орусияның Украинаға қол салғандығын фонында бұл Орусиядағы болотқан биліктің режимдің Борбордық Азияға мамилеси ансыз деле белгілеу, түшінікті. Анан барыбызды таңғалдырғаны ушул соғыштың фонында Орусияда өздерін либерал деп есептеген топтың Борбор Азия өлкөлөрүндө болгон мамилеси баарыбызды аябай таң калтырды деп айтсак болот. Ошол эле мобилизациядан кийин келген орусиялыктардын мисалы баарыбыздын ренжиткени буларда кофейный бар экен, буларда торговый центр бар экен деген сыяктуу сөздөр баарыбыздын кыжырыбызга тийди. Сиз ушундай мамилени кандай кабыл алдыңыз? 100% келсем. 22 жылдан кейін Бішкекте, Алматыда толып кетті ғой. Кәдімгідей орын табылмай қалдық. Келіп жатыр, бірден соң бір келіп жатыр. Оған дейін де менде түсінік болды, мысалы үшін. Олардың барлығы империалистер. Либерал болсын, басқа болсын, былай қарасақ, олардың барлығының тілейтіні бір, қайтадан сол Ресей империясы сияқты болып, сіздер, олар жоғары бізден, біз олардан төмен. Либерал болғанына қарамастан солай екендігі бұрында бір сондай түсінік болды, бірақ олар келгеннен кейін 100% түсіндік. Олар қалай қарасаң да қанша жерден либерал болғанымен олар барлығы империалист. Навальныйдың өзін білеміз ғой, кейстерін қанша жақтан, иә? Иліктөөсі соғыштан. Иліктөө бұл
эмне үчүн Орусиянын аскер техникасы мындай даяр болгон эмес деген техника. Соның барлығын айтты ғой өздері де. Олар сосын Навальныйдан Крым туралы айтқаны бар, ол бутерброд емес, қайтарып беретіндей. Біздің Ресейдің құрамында қала берсін деді. Сосын кейін мобилизациядан кейін келгеннен кейін тек қана бұл сөздер ғана емес, сендерде кофейня жоқ, ой сендердің мына жерлерің дамымай қалған деген сөздер ғана ауыр тиген жоқ, бірақ оның өзі не үшін дамымай қалдық, сендер үшін дамымай қалдық, оны түсінбесеңдер қайда жүрсіңдер, ол сөздер ғана емес, олардың жалпы біздің тілімізге де, біздің дәстүрімізге де, біздің болмысымызға да былай немқұрайлы қарайтыны да жоғарыдан төменге. Сендердің дәстүрлерің, сендердің тілдерің все равно что попало, ең бастысы орыс тілі, ол тек қана сол орыс тілінде ғана мәдениет бар, тек орысша сөйлейтіндер ғана андай оқыған білімі бар, ал сендердің тілдеріңде сөйлейтіндердің барлығы что попало деген сияқты айта бастаған кезде түсіндік олардың бізге көзқарасын. Және де маған айтады, ой сендер наоборот қосылуларың керек, қолдауларың керек, олар Путинге қарсы ғой, сендер де Путинге қарсысыңдар, олар да Путинге қарсы. Енді олардың Путинге қарсы болғанын қайтейін, сондай базовый нәрселер түсінбесе. Олардың өздерінен сондай түсінік пайда болу керек. Біз бәрін түсініп қойғанбыз, біз бәрін білеміз, олардың өздері түсіну керек ең алдымен. Түсінікті. Мынау ушул либерал деген топ менен кандайдыр бир мындай тил табышууга бизде мүмкүнчүлүк барбы, же алардын ошондой ой жүгүртүүсүнөн кийин бизде эч кандай башка бир максат, бир ошол жана сиз айтып өткөндөй Путинге каршы деген максат менен гана болсо, алар демек өздөрүнүн гана Орусиянын келечеги үчүн күрөшкүлөрү келет, а Борбор Азияга аларга баары бир дегендей да. А биз кандай кылышыбыз керек? Кандай жол менен барышыбыз керек? Ой, кыйын сурақ бір жағынан. Қандай жолмен баруымыз керек, Менің ойымша, дәл осы жағдайда бұл тек қана қазіргі Ресей мен Украинаның соғысы ғана емес. Жалпы біздің орталық Азияның Ресеймен қарым-қатынасын тарихи түрде қарауымыз керек та. Оның алдында 300 жыл бойы біз оның құрамында болдық, Одан да бұрын қанша шиеленіс болды. Тарихи жағынан қарасақ, біз орталық Азия өзіміз бірімізге жақын болуымыз керек та ең алдымен. Олардың барлығы Қытай болсын, не болсын, Ресей болсын, жақсы, либерал болыңдар, анау болыңдар, мынау болыңдар, қолдаймыз, бірақ сендердің мүдделерің бізді алдымен қызықтырмайды. Біздің өзіміздің мүддеміз бірінші орында болу керек. Яғни, мысалы, бірдеңені, бір жобаларды немесе мәдениетті, басқа да нәрселерді дамытқанда Ресейге қарап емес, өзімізге қарауымыз керек та ең алдымен. Біздің мәдениетті алға қою керек, біздің мүддені алға қою керек. Сол кезде ғана жылжимыз. Біреулер айтып жатыр, Турциямен қосылайық дейді. Турциямен қосылсақ, Туран дейді. Шынымды айтсам, бір кездері мен де сол ойдың фанаты болдым. Мен де бір кездері, біз түркі елдеріміз ғой, түркі тіл бар, мысалы үшін бәріміз бір тілде сөйлейміз деген сияқты. Ол да бір жағынан дұрыс шығар. Бірақ сонда да түріктер үшін де біз әлге жақын емес, көп жағынан жақын емеспіз. Олар үшін де біздің түсініксіз жерлеріміз көп. Сондықтан менің ойымша қазір ең алдымен орталық Азия елдері өздерінің бірігуін алға қою керек. Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан жарайды. Бірақ ең алдымен сол Қазақстан, Қырғызстан, Түркменстан, осы үш ел, менің ойымша. Түркменстанның да өздерінің проблемалары жетіп жатыр. Солар бір қосылып кетсе, қосылғанда енді не жағынан емес, түсініп тұрсыз ғой. Ең болмағанда осы жағынан бірігіп бір проблемаларды шешіп алсақ, бізді кейін қандай жағдай болмасын түсіру қиын болады. Себебі біріміздің поддержкамыз болады. Сол үшін, мысалы үшін, кей кездері, мысалы, Кенесары болсын, басқа болсын, мәселелер туындағанда айтуға тырысам да, кішкене ойланайық, бізге қазақ-қырғыз бір туған деп бекер айтпаған, сол жағын ойлайық, сол жағын есте сақтайық, ертең бірдеңе болып қалса, Құдай сақтасын, бізге көмектесетін ешкім болмайды.
былай қарап отырсаң, иә, сол жағын ұмытпауымыз керек деп ойлаймын. Мына ушул сиз айтып өткөн Кенесарынын окуясы, анан Борбор Азиядагы суу маселесинин окуясында суу маселеси, арткы тарапта мындай эки корозду чабыштырайын дегендей бирөө отурганы кээде сезилеби сизге деле өзүңүзгө? Тек сезилет гана эмес, биз зерттөө истедик. Кәдімгідей журналисттик зерттөө жасадык. Өткен жылы судың маселеси катты болгон кезде, енді біздің жақ, біздің министр бірден айтты, біздің кінә деді. Қазақстан көп су алып қойды, өзімізден көрейік деп бірден айтты, мысалы үшін сол кездегі министр. Бірақ Ресейдің басылымдары, именно Ресейдің блогерлері, немесе Ресейден ақша алатын осы жердегі қазақ-қырғыз блогерлері кәдімгідей араздатушылық тудыра бастады. Кәдімгідей жаза бастады. Қырғыздарға сенбеңдер, қазақтарға сенбеңдер деп кәдімгідей ұрыстыра бастады. Сол кезде біз зерттеу жүргізіп дәлелдедік, бұл Ресей пропагандасының істеп отырғаны деп. Кәдімгідей бізді ұрыстырып отыр. Онда ұмытпауымыз керек. Олар ашық айтуға қорқады ғой, енді біздің билік. Енді түсінеміз ғой. Бірақ біз журналист ретінде оны айтуымыз керек. Азаматтық қоғам ретінде ол жақтарын ұмытпауымыз керек. Бізді әдейі ұрыстырып отыр. Сол жағынан кішкене онда байқауымыз керек. Еске алуымыз керек, иә. Мына ушул айтып қалдыңыз, пропаганда медиалары Кыргызстанда бул жагынан аябай Казакстанга салыштырмалуу арттабыз да, дагы деле аймактарда Орусиянын ошол телеканалдары тартат. Ал үчүн кыргыз эли акча төлөп көрөт ошол пропаганда каналдарды көрүү үчүнчү. Кыргызстандын бюджетинен акча таң калып соган. Акча төлөп, бул аябай өкүнүчтүү маселе. Казакстанда ушул пропаганда медиалардын кандай таасири, кандай абалы кандай болуп атат? Казак бийлиги, казак эли бул үчүн кандай иш аракеттер жасауду? Мен шынымды айтсам, маған әріптестерім Қырғызстаннан соны айтқан кезде таң қалдым. Ақша төлеп, қарап отыр дегенге ше. Енді ойға сыймайтын нәрсе бір жағынан, екінші жағынан оны да түсінесің. Себебі қанша жерден оған қарсы болсақ та, біздің еліміз екі елде Ресейге әлі көп жерден тәуелді. Әлі көп шиеленіс, әлі көп сұрақ бар. Мысалы, Қазақстанның экономикасының экспорты 70% Ресейге тәуелді. Ертең санкция енгізген кезде біздің де экономика қатты отырып қалды, мысалы үшін. Енді соның бәрін ескере отырып, біздің биліктінде көп жағынан оларға қарсы тұра алмайтынын түсінесің. Бірақ қаңтардан кейін, 22-ші жылғы қаңтар оқиғасынан кейін, Ресей пропагандасы, осы жерде жұмыс істейтін Ресей басылымдарының саны біраз кішкене азайғандай болды. Кішкене сездік. Десе де әлде тікелей жолмен емес, былай қаржыландыру жүріп жатыр. Телеарналар бар, әлде бізде бірінші канал жұмыс істеп жатыр, әлде Киселевтің басылымдары жұмыс істеп жатыр. Ол да бар. Тағы бір байқағанымыз, енді мүмкін ол жаңа Ресейдің де пропагандисттер түсініп отыр ғой, былай тікелей әсер ете алмайтын көп жағынан. Олар қазір андай НПО деген сияқты нәрселерге ақша құя бастады. Сол НПО арқылы жұмыс істей бастады. Ол да кішкене андай алаңдатушылық туғызып жатыр. Әсіресе мысалы үшін қазір Ресейдің ең қатты пропагандасы жаңағы инагенттер туралы заң. Барлық саясаткерлері, барлық СМИлер, барлығы сол үшін жұмыс істеп жатыр. Ресейдің жан-жағында сол инагенттер туралы заң қабылдансын деп. Грузияда қабылданды, Қырғызстанда қабылданды, Қазақстанда өткен жыл қабылданды. Былай қарап отырсақ, ешкім онша қатты қарсы шыққан жоқ. Грузияның өзі, қанша адам қарсы шықты, бірақ сонда да қабылдады. Сондай әсерлері байқалып жатыр. Бұл енді қиын нәрсе, бірақ сондай жер бар, Қандай әрекеттерді көру керек? Ел бәрібір ағып кете береді да, ошол каналдарды, ошол медиаларды қарап отырғаннан кейін біз ошол
кыргыз эли, казак эли кандай күрөшүү керек пропаганда менен? Ең алдымен ол әрине көрерменге, оқырманның өзіне байланысты. Мен осы сұрақты қойған кезде мен айтамын, біріншіден тек қана өздерінің елдеріндегі тәуелсіз журналистерге қолдау көрсетіңдер ең алдымен. Сосын журналист болсын, блогер болсын, қандай да бір адам болсын, әртіс болсын, оның сөйлеген сөзіне қараңдар. Егер оның сөйлеген сөзінде өз елін алға қоятын болса, тек қана өз елінің мүддесін алға қоятын болса, мысалы Қырғызстанның блогері Қырғызстанның сөзін сөйлейтін болса, оған сенуге болады. Оны тексерудің ешқандай қажеті жоқ. Ал егер ол мына Украинанікі дұрыс емес, Ресейдікі дұрыс деген сияқты бір қызық айта бастаған болса, онда уже түсінуге болады. Ана жақтан қандай қысым, қандай ақша төленгенін уже білуге болады да. Себебі Украинаның ішкі жағдайына қарайтын болсақ, Крымға дейін 10 жыл бойы оларда дәл біздікіндей сөйте бастады. Ішінде жаңа Ресейдің пропагандасы жұмыс істеді, біз сияқты дәл бізде болып жатқан нәрсенің бәрі Украинада болып қойды. Соған да назар аудару керек. И көп адам сенбейді, көп адам ойлайды, ой, Украина ол бөлек, бізге келмейді, ертең оларға ондай қадамға бармайды, біз жаулап алмайды деп. 2 рет болған нәрсе біздің тарихымызда соңғы 300 жылда 2 рет жаулап алды. Енді 3-ші рет болмайды деп ойлайсыздар ма? Кішкене алға қарау керек қой деген сияқты. Мен ойымша, алдағы 10-20 жылда Ресейдің ондай қадамға баруы әбден мүмкін. Ондай оған қарсы, оған не істеуге болмайды, былай көзі жұмып қарауға болмайды. Тура, бұл бүгінгі күнде ачык эле Орусиянын мамлекеттик думасында мисалы Бишкектин 4 районун кыргызчага которобуз десе, ачык эле думанын депутаттары ойлорун айтып, каршылыктарын билдирип кийлигишип атат. Анан Казакстанда деле станциялар постоянно болот, кийлигишип аталышына. Ана Тина Канделаки деген бар, сосын да ол да шықты. Русских притесняют деп қайта. Толстой был думаның депутаты, ол да шықты, Ошол Тина Канделаки боюнча биздин бир кесиптешибиздин айткан сөзү эсиме келип кетти. Дал ошол сөз айтылгандан кийин билдирүү жасады. Айтып атпайбы, аларды күтпөй эле жасай беришибиз керек. Тина Канделакилер толтура көп, алар сүйлөп кала берет. Анысыңарындай сиз кандай ойлойсуз? Алардын ойлорун угушубуз керекпи же укпай эле жасай бергенибиз туура болобу? Енді әрине, бұл үлкен саясат. Мысалы Бишкектің аудандарының қырғызшалануы болсын, немесе Қазақстанда кішкентай станциялар, қалалар емес, кішкентай станциялардың қазақшалануы болсын, байқап отырсақ, бұл әр кезде сол Толстой сияқты, Канделаки сияқты биліктің басындағылар емес, жан-жағындағылар айтты. Бұрын Жириновский болатын, сондайлар айтады. Бұлардың саясаты, себебі Путиннің өзі тікелей айта алмайды. Бұларға команда береді, сендер айтыңдар дейді. Сендер не істеңдер дейді. Оған немқұрайлы қарауға болмайды. Міндетті түрде жауап беру керек. Мысалы үшін билік болмаса да, кәдімгі елдегі азаматтар жауап беру керек. Сен біздің іске араласпа. Бірақ соған қарамастан өз жұмысымызды істей беруіміз керек. Бішкектің аудандарының Октябрьский болып жүргені ұят, мысалы үшін. Бұлай қарап отырсаң, әлі күнге дейін 35 жыл болды. Әр ауданның өзінің жақсы аты бар. Сондай аты болу керек, қырғызша. Қазақстанның анандай Павлодар, Петропавлы мен үшін де ұят, мысалы. Әлі күнге дейін Петропавл болып жүргеніміз. Олардың наразылығы азаймайды. Олардың сөздері қатая береді. Олардың бізге айтатын сыны да жоғалмайды. Соған қарамастан өзіміздің ісімізді жасай беруіміз керек. Жаймен істей беруіміз керек деп ойлаймын. Кішкене қу болуымыз керек. Кішкене қулығымызды көрсетіп, оларға сендердіңкі де жақсы болсын, дұрыс болсын дей берсек те, жаймен ауыстыруымыз керек. Жақсы. Кече келген конокторубуздун бири фашизмден кийин бүгүнкү күндө мен рашизм деген термин пайда болду деп айтып калды. Сиз буга кошуласызбы? 100% кошулам. Рашизм. Және де бұл жай рашизм емес, бұл бір қызығы қарап отырсаң, дәл Ресей сияқты
ел болса, мысалы үшін көршісі еліне көрші еліне соғыс ашқан, ішінде осындай жаман заттар болып жатқан ел, бірақ ислам елі болса, бұл елді бұрыннан бір террорист ретінде қабылдайтын еді. Дәл сол тек қана ислам елі болған үшін ғана, иә. Бірақ бұл жерде, бұл менің ойым емес, бұл көп саясаткерлердің, саясаттанушылардың ойы. Олар айтады, бұл жерде православный расизм деген сияқты ойды айтып отыр. Яғни олар дінді өте көп пайдаланып жүр, ішінде жаңағыдай дәстүрлі, діншіл қоғам құрамыз, сендер сондай патриархал қоғам құрамыз, сендер бізге қосылыңдар, бізбен бірге болыңдар деп. Бұл да расизмнің бір бөлігі мен үшін. Бұл тек қана орыстардың басқа ұлттардан жоғары қою ғана емес, осыларды да насихаттау, бұл да соның бір бөлігі. Қазір мысалы Ресейді қарап отырсақ, олар ішкі өзінің халқына да қарсы көп нәрсе істеп жатыр, жаңағыдай денсаулығына қарсы, аборттарды дей ма, сосын Путинге қарсы бір сөз айтқан үшін түрмеге отырғызу, қудалау, оның барлығы да соның ішкі бөлігі. Себебі біз нацизм туралы айтқан кезде, немесе басқа фашизм туралы айтқан кезде көп адам ойлайды, бұл тек қана ұлтқа байланысты деп. Ұлтқа ғана байланысты емес, барлық адамға байланысты, барлық елдегі билікке ұнамайтын топтардың барлығына тиеді ол. Айналып келіп. ГУЛАГта 800 мың адам болды. Карлактың өзінде, Қазақстандағы Карлаг 800 мың адам. Ол 800 мың адамның барлығының бір ғана отырғызу себебі измена родине деді, иә, сатқындық деді. Бірақ қазбалап қарасақ, олар мұғалімдер, кәдімгідей, докторлар, нелер, дәрігерлер айналып келіп өзіңе тиеді. Сол белгісі, ең бірінші белгісі мен үшін сол. Себебі империализм, великорусский империализм, шовинизм деген нәрселер бұрыннан болған. Бұл жаңа нәрселер қосылып жатыр. Путин мен Гитлердің ұқсастығы мен үшін сол жерде жатыр. Бұл оқиғадан дағы бір сабақ, қырғыз, қазақ ала тұрған бәрібір жана айтып өткөндөй бір дедовщина деп коет го эми. Орусия бизге мындай үстөмдүгүн көрсөттү, анан биз дагы ал көргөнүбүздү мисалы ошол эле Казакстан Кыргызстанга мындай эметпеш көрсөтпөш үчүн биз ошол өзүбүздөгү иштеги жараны кантип аяктырабыз керек. Дагы деле бар да, мисалы улуу кыргыз элбиз же Казакта деле бар чыгар, биз деген улуу элбиз, тарыхыбыз мындай дегендей ой жүгүртүүлөрчү, биз кыргызбыз, биз казакпыз деп. Ошол нерсени кантип аяктырабыз керек? Бул деле менин оюмча коркунучтуураак. Бирөөдөн алган запкыбызды, жинибизди бар да, эми ушунча жыл бизди эзди, ичибизде турат. Аны бирөөдөн чыгарып барып бирөөгө көрсөтүү коркунучу бар. Ушул коркунучтун алдын алуу үчүн кыргыз, казак, Борбор Азия элдери кандай кылуубуз керек? Жакшы сурақ негизи. Ол да көп талкууланат, азыр талкууланып жүрген нерсе. Енді ресентимент деген болот, әрине. Және де ол табиғи нәрсе. Көп жылдан бері ұлт ретінде бізді мойындамады, бізді жаңағыдай екінші орынға қойды. Мысалы, қазір Алматыда тұрмыз, иә, біз Алматының өзінде бар болған 20 жыл бұрын ғана 30% ғана қазақ болды, мысалы үшін. Қазір 80% болды. Алматының өзіне қазақтарды бұрын көшірмейтін, қалаларға, мысалы казахский этаж деген болатын. Бірінші этаж бен соңғы этаж тек қана қазақтардікі, себебі ең жаман этаждарды беретін, көшірген. Жоғарғы оқу орда түсірмейтін. Бұл тек қана бізде емес, сіздерде де болған деп ойлаймын. Фрунзе уақытында. Сондай нәрселердің барлығы әрине ресентиментпен сондай бір ұлтшылдыққа әкеледі. Ол табиғи нәрсе, және де ол болу керек деп ойлаймын. Мен ұлтшылдыққа ешқандай қарсылығым жоқ. Мен өзімде ұлтшыл деп санаймын. Қазақтарды жақсы көремін, қазақтарды алға қоям. Әрине мен бұл жерде қазақтарды жақсы көре тұра басқа қазақтардан жаман деп ойламаймын. Жай тек қана осы біздің немізде, шекарамызда, біздің елдің ішінде қазақтар мощный, жақсы, ең бірінші халық деп ойлаймын. Басқа ұлт жо? Басқа ұлттарда молодец. Оларға да дамыту керек, оларда жаңағыдай ешқандай қысым көрсетпеу керек. Бірақ қазақтардың, мысалы, елдің ішінде, тек қана Қазақстанның ішінде қанша қысым көргенін ескере тұра, қазір бір жаңағыдай
бізді неге алға қою керек, себебі дамымай қалған нәрселерді дамытуымыз керек. Дамымай қалған әдебиетімізді дамытуымыз керек, дамымай қалған тілімізді дамытуымыз керек, дамымай қалған жаңағыдай білімді дамытуымыз керек. Ол үшін бізге көбірек не керек, ресурс керек. Соны ескеруіміз керек деп ойлаймын. Яғни мен үшін ұлтшылдық деген не? Мен үшін ұлтшылдық деген мемлекеттің тарапынан білімге көбірек ақшаның бөлінуі, қазақ тілін қолдауға, мемлекеттің тарапынан қазақ әдебиетін қолдауға ақшаның бөлінуі, қазақтың әртістерін, қазақтың жаңа блогерлерін барлығын, жаңағыдай мәдениет дамытып жатқан адамдардың барлығына ақшаның бөлінуі, мысалы үшін. Мемлекеттен бе? Мемлекеттен деп ойлаймын. Мемлекеттен бөліну керек. Әрине, мен өзім қазір мемлекетпен жұмыс істемеймін, себебі ол жерде пропаганда көп. Сен барғасын Тоқаевты мақтауың керек, ол немесе бермейді деп, сондай бір нәрсе бар. Бірақ сонда да мемлекетте ғана ресурс бар, ең көп ресурс соларда. 90% нарықты жабатын тек қана мемлекет. Жарайды, Назарбаевты, Тоқаевты мақтаған күннің өзінде бір кітап шығарып берсеңдер, рахмет деген сондай бір логикам бар да менің. Бәрін ақ қара деп қабылдауға болмайды ғой, мысалы үшін, иә. Сондықтан бұл жерде қорықпауымыз керек. Өзіміздің ұлтымызды алға қоюға, жаңа Қырғызстандағы қырғыздар вообще красавчиктер, қырғыздар бірінші ұлт деген нәрселерге қорқынышпен қарамауымыз керек. Ол бір дұрыс нәрсе, табиғи нәрсе, болатын нәрсе, әр ұлт одан өтеді. Және де әр ұлт бір 50-60 жылдың ішінде келесі қадамға өтеді. Келесі қадам қандай? Бірінші қадамда, сен мысалы тәуелсіздік алған кезде, бірінші қадам ол өзіңді сол ресентиментпен, сол іштегі сезіммен, ыза сезімі, ашу сезіммен өзіңді алға қойып, басқаларды ұру, басқаларға, енді әрине әртүрлі жағдайлар болады. Екінші қадам ішіңдегі достоинство болады ғой, сондай сезім пайда болады. Және екінші қадамда сен өзіңе әзілдей бастайсың, өзіңе прикол ұстай бастайсың. Басқалар саған әзілдесе, оған да күліп қарауға да үйренесің деген сияқты. Ол менің ойлап шығарған нәрсем емес, ол британдықтардың, ғалымдардың зерттеген нәрсесі. Ұлттың дамуының ең жоғарғы шегі ол ұлттың өзіне күле қарай алуында. Яғни sense of humor дейді ғой. Sense of humor пайда болған кезде біз дами аламыз. Басқалар мысалы қазірдің өзінде біз көтере алмаймыз. Қазір біреу қазақтарға күліп қараса, қазір біреу қазақтарға прикол ұстаса, біз оларды жеп қоямыз. Қырғыздарда дәл солай, қырғыздарға біреу қазір прикол ұстаса, біз оларды жеп қоямыз. Сен орныңды біл, сен қазір ұрып кетеміз сені, қазір тауып аламыз сені. Комиктер болсын, басқалар болсын, сөйтеміз біз. Өзара өткенде тура қалып тамашаларды. Бізде Қырғыздарда ушундай окуялар көп болгон. Биздин Россиялык телеоператор Андрей Малаховду кечирим суратып, ошондой бирөө айтканда негизи бир үйгө ошол үй бүлөнүн мүчөлөрү гана сын пикир айта алат, башка үйдүн өкүлү аны кемчилигин айтканга укугу жок. Мен деле ошондой ой жүгүртөм. Ол табиғи нәрсе, одан біз қашып құтыла алмаймыз. Ол сондай дамудың бір сатысы, сол дамудың сатысынан өтпей, келесі қадамға біз өте алмаймыз. Енді өкінішке қарай болсын, өкінішке қарамай болсын, сондай нәрсе. Ал егер біз бұл сұрақтың кішкене басқа жағына қарайтын болсақ, енді соңғы рет Бишкекте болған жағдай, мысалы үшін Пәкістанның студенттерімен, мен бұны ұлтшылдық деп қабылдамаймын. Әрине оның ішінде ұлтшылдық бар, бірақ мен үшін ол ең алдымен әлеуметтік мәселе. Біздің елде де, сіздің елде де өте жас елдер. Біздің елімізде, Қазақстанда орташа жас 30 жас, мысалы үшін. Қырғызстанда да орташа жас қандай қазір? 30 жаш, 30-дың ар жақ бер жағы, біз өте жас елміз. Жастар көп, экономика дамымағандықтан жастардың арасында жұмыссыздық пен білімсіздік өте көп. Осы екі нәрсе, жұмыссыздық пен білімсіздік болған жерде кедейшілік көп болады. Осы үшеуі қосылған жерде ыза болады. Ол ыза тек қана мысалы Қырғызстанда ғана емес, Қазақстанда ғана емес, бүкіл әлемнің кедей елдерінде бар. Және де осы ыза осы нәрселерге әкеп соғады. Шынымды айтсам,
бұл ең алдымен кедейшіліктен. Қазақстанда да мысалы Қордайда бізде болды. Иә, дүнгендермен, иә. Неде Қарағандыда болды, мысалы армяндармен. Бұның барлығы ұлтшылықтан емес, кедейшіліктен шыққан нәрселер. Және де сен мысалы кедей болған кезде, білімің жетпеген кезде, біреу түрте қалса, барып заңды шығарасың төбелес арқылы. Сосын саған біреу айтса, сенің кедей болғаныңа билік кінәлі емес, анау дүнған кінәлі, анау студент кінәлі десе, сеніп қаласың. Содан деп ойлаймын. Ушуну мен да жана айтып өткөндөй, Орусиядан көргөн жаратыбызды, травмабызды бирөөдөн чыгарган деп да ушуну мисал кылып айтат элем да. Мисал үчүн кыргызстандык мигранттар Орусияда аябай көп, аны билесиз. Ал жактан Орусиядан көргөн запкыны Бишкекте караса, Пакистандан, Индиядан студенттер жүрөт, өкүлдөрү. Ошолордон чыгарганы деп да ойлойм да, бул деле ошо колониалдык түшүнүк деп айтса болот да. Запкы жеп калып, анан жана айтып өткөндөй бирөөдөн чыгарыш керек. Ал тиге Орусияга айта албайбыт. Ал күчтүү жеп салат дегендей, анан өзүнөн алсызыраак бирөөгө, алсызыраак топко көрсөткөнлүк болуп. Иә, ол да әбден мүмкүн жакшы ой по идее, ол жагын ойламаппын мен. Иә, ол да бір сублимация ғой, жаңағы анаған айта алмаған нәрсені мынаған айтып тастайсың, же бұлар саған жауап бере алмайды деген сияқты, иә. Негизи эле алсыз кол көтөрөт го, эркектер аялдарды кол көтөрүп өлтүрүп атат дегендей, өзүнөн алсыз. Неге чыгып туруп бир боецке же бир кошунасы башка эркек менен барып мушташпайсың? Алсыз үйдө аялың турат, аялыңдан чыгар, аялыңа кол көтөр деген. Ошол нерсе да баары колониалдык түшүнүктөрдүн түздөн түз таасири болбосо да, кандай кыйыр таасирлери бар болуш керек деп ойлойм. 100% келисем. Әсіресе әйелдермен сен айтып отырғаның кәдімгідей 100% солай. Жалпы қандай авторитар елді алсақ та, авторитар ел болсын, немесе кәдімгідей 100% диктатура ел болсын, ол елдерде әрдайым әйелдерге қарсы зорлық көп болады, әрдайым мигранттарға болсын, басқа ұлтқа болсын, оларға қарсы зорлық көп болады. Оның себебі елдің азаматтары өздерін шарасыз сезінеді, және де ешқандай елдің билігіне араласа алмайды. Мысалы, дамыған елдер сияқты, иә. Дамыған елде әр азамат ол билікке араласа алады. Ол өзінің жаңағындай шарасыздығын сезінбейді, себебі ойындағысын айта алады. Жаңағы бір жалақы ұсынамай жатса, жұмыста бір мәселе болса, профсоюзге барып, жүріңдер забастовкаға шығайық дейді да, шыға салады, иә. Бізде ондай өтпейді. Забастовкаға шықсаң ат тастайды. Профсоюзың жоқ. Бізде мысалы Қазақстанда бірде бір тәуелсіз профсоюз жоқ. Саясаттан басталады барлығы. Авторитар мемлекеттердің барлығында саясаттан басталады. Біз ойлаймыз төменнен жоғары, жоқ, жоғарыдан төмен. Сол жағын көп адам сезбейді, білмейді. Иә. Сол үшін келсем. Жана буга чейинки айткан дагы бир кебиңизге, биз өзүбүздүн аз элдерди өзүбүз гана түшүнөбүз дегенге бир окуя эсиме келип кетти. Буга чейин коногубуз да айтып өттү, жана мисалы биз кыргыз казак этти кол менен жегенде, аттиякта бир жапайчылык мындай аларга жаман көрүнөт. Биз үчүн бул кадимки маданият, салт деп айтсак. Біздің мәдениет, біздің салт, онда тұрған ештеңе жоқ. Аналар немен палочкамен жейді, біз былай жейміз, аналар былай жейді деген сияқты. Ол да біздің мәдениеттің бір түрі ғана. Жалпы маған ұнамайтын жері сол либерал, орыс империализмінен бастадық қой. Ол империализм бізде де бар ғой. Бізге де сіңіп кеткен, біз өзімізді де олардан төмен санаймыз. Бізде қазақша сөйлеуге ұялатын адам көп. Әлі орысша сөйлесең, сен күшті екенсің, орысша сөйлей алады екенсің деген сіздерде бар шығар. Албетте. Мисал үчүн кайсы бир топто жыйындарда бирөө чыгып орусча грамотно дейсиз го, мындай акценти жок сүйлөп койсо, баары ошону угуп эле жалдырап калышат да. Бул кыйын экен, билимдүү экен деп ойлоп калабыз. Өкүнүчтүүсү, пропаганда ушунчалык биздин каныбызга чейин сиңип кеткен. Мен да мектепти бүткөнчө ошентип ойлоп, мен өзүм кыргыз тилдүү мектепте, кыргыз тилдүү чөйрөдө чоңойдум да. Анан мен үчүн орусча сүйлөгөндөр негедир
ошондой билимдүү, менден кыйынырактай, өзгөчөрөөктөй сезилчү экен да. Көрсө бул деле пропаганданын каныбызга чейин сиңип кеткендигин белгиси. Менде де солай болды. Мен қазақша окудум мектепте, да. Бірақ сонда да мә орысша сөйлейтіндер кәдімгідей кандай бізден қарағанда дамып кеткен деген сондай бір ойым болады ғой. Сондай болды менде де көп уақытқа дейін. Бірақ бұл жерде айтқым келгені ше, ондай ойлар жайдан жай пайда болмайды. Мысалы, ондай ойлар әртүрлі таптаурындардан пайда болады. Бір таптаурын мысалы үшін бізге айтты да, сендерде ештеңе болған жоқ, юрталарыңда жүрдіңдер, біз келдік та жаңа сендерге завод салып бердік, музей салып бердік, анау деген сияқты сөйтеді. Бірақ қарап отырсақ, дәл сол революция болғанда Ресейдің өзінің 95% білімсіз крестьяндар. 95 дәл біздікіндей. Ресей, Қырғызстан, Қазақстан, барлық елдердің жағдайы бірдей болды. Барлық елде бірдей білімсіз адамдар, жаңағындай білімсіз болғанда енді батыстың стандартымен білімі жоқ адамдар дейікші, иә. Біздікі енді ауызша әдебиет қой дамыған. Олардың ауызша әдебиеті біздікі қалып қояды, мысалы үшін біз оны елемейміз де. Бірақ Ресейдің пропагандасы бізге қалай айтты? Орыстар келіп сендерге бәрін істеп берді деді. Ол орыстар емес, коммунистер, өзімізде де Қырғыздың да коммунистері, қазақтың да коммунистері, біздің арамыздан Рысқұловтар басқалар жүрді. Коммунистердің істеген нәрсесі, оларға барымен рахметін айту керек. Қанша жерден жаман болса да совет үкіметі білім жағынан бәріне бірдей білім берді. Сосын айтады ғой, бедных образовали, голодных накормили дейді. Сол екі нәрсесі ғана өтті, және де осыны ұмытпауымыз керек. Ешқандай да бізге андай орыстар келіп мәдениет үйретіп кеткен жоқ. Тек коммунистер бәрімізге келіп бізді просто бірдей қылып тастады. Оған дейін біз бәріміз өзіміздің жолымызбен еркін дамыдық. Әр елдің өзінің дамуы бар, әр елдің өзінің мәдениеті бар. Біздің дамуымыз солай болды, сендердің дамуларың ондай болды деген сияқты ғой. Сол жағын ұмытпауымыз керек сияқты. Режиссерлер бізге уақытты айтып отырды, бірақ жаңа эфир башталғанға дейін айтып қалдыңыз сіз. Кенесарының оқиғасын Франция мен Германия қысқаша болса да қыстыра кетіңіз, соны сұрап қалайыншы. Тез қыстыра кетейін, иә. Қандай шешкен? Жасыратын ештеңесі жоқ. Біздің екі елдің арасында Кенесарыға байланысты өшпенділік көп әлі күнге дейін. Енді біз сізден көреміз, сіз бізден көреміз. Шындығы ортасында Кенесарының көп қырғыздарға көп жаманшылық жасаған өтірік емес. Қырғыздардың Кенесарының басын орыс патшасына сыйлаған да өтірік емес. Енді бұл жерде Германия мен Францияның мысалын келтіре кетейін. Германия мен Франция дәл біз сияқты екі көрші ел. Олардың арасында 1000 жылдан бері неше түрлі соғыс болды, неше түрлі жаманшылық болды. Енді осыдан бір 10-15 жыл бұрын екі елдің басшылар келіседі, айтады, бүйтейікші дейді. Сендердің білім министрі мен біздің білім министрінің екеуін қосайық, бастарын, барлық тарихшылардың бастарын қосайық дейді. И бір екеумізге орта тарих оқулықтарын шығарайық дейді. Біздің тарих бөлек, сіздердің тарих бөлек емес, бір оқулық дейді. Сөйтіп 3-4 жыл екі жақтың тарихшылары ұрысып, сөйлесіп, жоғарғы оқу мектептеріне, оқу орындарына, вуздарға арнап оқулықтар жазады. Сөйтіп қазір Германия мен Францияда 10-11 класстар мен жаңа 1-2 университеттің 1-2 курстары бәрінің тарих оқулықтары бірдей. Яғни ол жерде ашып қарасаңыз кәдімгідей жазылған. Германияның жаңа істеген терісшелер, Францияның істеген терісшелер барлығы кәдімгідей ашық жазылған. Соның арқасында екі ел кәдімгідей нелерін қалай айтсам болады, татуласып, проблемаларын шешті, шиеленістерін психологиялық бір жеңілдік алған сияқты болды да. Мен соны естігеннен кейін ойладым, бізге де сөйту керек. Бұрыннан бері, қазақтар мен қырғыздар бірігіп бір кітап шығару керек. Болмаса бізде мысалы Қырғызстанда мектептерде дағы деле ошол Орусия жазып берген тарихтың кітаптары оқытылады. Біздікі де солай. Не істейміз олардың жазып берген ескі кітаптарын? Өзіміздікін шығарайық, уақыт болды. Сон біздің тарихшылар, біздің білім беру министрлігі еске ала тұрған мәселе екен. Есте. Қысқа уақыт қанша сөйлештік? 1 саат
жетпеген убакытта Тез өтүп кетти. көп Иә, маалыматты маселелерди айтып тастадык. сүйлөшүп салдык. Сизге чоң рахмат. Сизге де көп рахмет. Кызыктуу маек болду деп ойлойм. Аябай ылдам, динамикалуу маек болду окшойт менимче. Бат эле өтүп кетти. Дагы да сүйлөшкүм келип атат, бирок убакыт деген убакыт экен. Чоң рахмат. Рахмет Сизге. сизге де. Аман жүрүңүздөр, аман туруңуздар. Рахмет сизге де. Ардактуу достор, биздин подкастыбыздын бул чыгарылышында казакстандык жигердүү жаран, белгилүү журналист Асем Жапишева болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар.